Саламатсыздар ма, құрметті достар, сіздермен бүгін 3-ші сыныптың математикасының 28-ші сабағын бастаймыз. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы мүмкіндіктер тармағы. Бірінші есеп. Ұлдар мен қыздар кезектесіп отыратындай Нұрай, Марат, Торғын және Серікті орындыққа қалай отырғызса болады. Белгіленгенді пайдаланып, барлық мүмкін нұсқаларды жаз. Бұл жерде әр оқушының бас әріптері жазылған, есімдерінің бас әріптері жазылған. Енді сол бойынша біз орындыққа отырғызып шығу керекпіз. Енді бірінші, бізде Нұрай, одан кейін Марат, одан кейін Торғын және Серік отырған екен. Сонда қыз, ұл, қыз, ұл болып орналасып отырған екен. Енді келесі, бірінші Торғын отырса, ол қыз болады. Келесі, Серік отыратын болса, Серік отыратын болса, ол ұл болады. Одан кейін қыз отыру керек. Нұрайды отырғызамыз. Ол қыз. Келесі Маратты отырғызамыз. Марат ол ұл. Енді келесі Марат бастап отырады. Марат ұл. Одан кейін Торғын. Торғын қыз. Келесі Серік отыру керек. Ұл. Және Нұрай отыру керек. Ол қыз болады. Енді келесі, бірінші Серік бастап отырады, ол ұл. Одан кейін Торғынды отырғызамыз. Торғын қыз. Келесі Марат отырады, Марат ұл. Және одан кейін Нұрай отырады, Нұрай қыз. Келесі, бірінші Нұрай бастап отырады, Нұрайдан кейін Серік отырады. Одан кейін Торғын отырады. Одан кейін Марат отырғызайық. Сонда қыз, ұл, қыз, ұл болып отырады. Келесі, бірінші Торғын бастап отырады. Одан кейін Марат отырады. Одан кейін Нұрай отырады. Одан кейін Серік отырады. Сонда қыз, ұл, қыз, ұл болады. Келесі, бірінші Марат отырады. Ол ұл. Одан кейін Нұрай отырады. Ол қыз. Келесі Серік отырады. Ол ұл. Одан кейін Торғын отырады. Ол қыз. Одан кейін Серік отырады. Ол ұл. Одан кейін Нұрай отырады. Нұрай қыз. Марат отырады. Ұл. Соңында Торғын отырады. Ол қыз. Міне, біз барлық оқушыны қайталанбайтындай қылып, ұл, қыз, ұл, қыз, немесе қыз, ұл, қыз, ұл қылып отырғызып шықтық. Келесі бірінші сызбаға байланысты есепті шығарайық. Бұл жерде қараңыздар, бізге сызба берілген, осы сызба арқылы біз мүмкіндіктер тармағын пайдаландық. Осы арқылы біз жаңағы есебімізді шығарсақ та болады екен. Сонда бірінші қараңыздар, Нұрай бастап отырса, Марат, Торғын, Серік болды. Тағы екінші рет Нұрай бастап отырса, Серік, Торғын, Марат болып отырады екен. Одан кейін бірінші Марат бастап отыратын болса, Нұрай, Серік, Торғын болып отырады. Марат тағы бастайтын болса, Торғын, Серік, Нұрай болып ауысып отырады екен. Торғын бастайтын кезде Марат, Нұрай, Серік. Одан кейін Серік, Нұрай, Марат болып отырады екен. Серік бастап отыратын кезде Серіктен кейін Нұрай, Марат, Торғын отырады. Және келесінде Торғын, Марат, Нұрай болып отырады екен. Осылай мүмкіндіктер тармағын пайдаланып, осылай шатаспайтындай етіп орналастыруға болады екен. Келесі есебіміз бірінші сызбадан таңдау тәсілін пайдаланып, өзің жазған балаларды орындыққа орналастыру нұсқасын тап. Енді біз өзіміздің ойымыздан құрастырып салып көрейік. Бірінші, мен ойымнан бір өзім кез келген сызбаны құрастырсам болады. Бірінші, Нұрай отырғызатындай бастаймын. Одан кейін Марат отырады. Одан кейін былай сызып қоямын. Келесі сызба. Мына жерде Торғынды отырғызамын. Мына жерге Серікті отырғызамын. Келесі мына жерде Серік отыратын болса, мына жерде Торғын отырады. Сонда қараңыздар, Нұрай, Марат, Торғын, Серік. Нұрай, Марат, Серік, Торғын. Енді келесі сызбаны құрайын. Бірінші Марат бастайды, сол кезде мына жерде Нұрай болады.
Одан кейін на жерде торғын болады, на жерде серік болады. Тағы бір сызбаны сызып қоямын. На жерге серік, на жерде торғын болады. Енді мына жанына тағы бір сызбаларды сызып жазайын. На жерде серік отыратын болса, на жерде торғын отырады. Сонда мына жерде Марат отырады, мына жерде Нұрай отырады. Маратты жазып қояйық соңынан, мына жерде Нұрай отырады. Тағы бір сызбаны сызайық. Мына жерде торғын бастап отыратын болса, мына жерде серік отырады. Мына жерде Марат отырады, мына жерде Нұрай отырады, Марат отырады. Және мына жерге Нұрай отырады. Міне, бір-біріне ұқсаспайтындай етіп, мен сызбаларды сызып шықтым. Келесі есепті шығарайық. Мүмкіндіктер тармағын әр түрлі орналастыруға болады. Дәптеріңе мүмкіндіктер тармағын сал және толтыр. Енді өзіміз мына жерге байланысты суреттерін салып шықсақ болады. Бірінші, бұл жерде Марат бастап тұр ғой, сонда Мараттың бастағандығына байланысты біз Нұрай деп жазсақ болады, және Серік деп жазсақ болады, сонымен қатар Торғын деп жазсақ болады, Нұрай деп жазамыз, Торғын деп жазамыз, және Серік деп жазамыз. Енді келесі, серік бастайтын кезде торғын деп жазамыз, Марат деп жазамыз, және Нұрай деп жазамыз. Нұрай бастайтын болса, Марат болады, және торғын болады. Келесі, торғын бастап отыратын болса, серік, Нұрай, және Марат болады. Келесі, серік, Марат, және Нұрай болып ауысады. Келесі Нұрай бастап отыратын болса, серік, торғын, және Марат. Сонда барлығы бұл жерде қыз, ұл, қыз, ұл болып жатыр. Келесі серік, Марат, және торғын. Міне осылай толтырып шықтық. Енді келесі есебіміз. Екінші сызбадан төмендегі орналастыру мүмкіндіктерін тауып, қызыл түспен қоршап сыз. Қызыл түсті таңдап алайық. Міне қызыл түс. Сонда Марат, және Нұрай, серік, торғын болып орналасқандар ол міне. Келесі, серік, торғын, Марат, Нұрай. Ол дегеніміз міне серік, торғын, Марат, және Нұрай. Енді келесі Нұрай, серік, торғын, Марат. Ол міне Нұрай деп басталғанын құршаймыз. Нұрай, серік, торғын, және Марат. Міне қызыл түспен құршап шықтық. Енді екінші, сызбадан төмендегі орналастыру мүмкіндіктерін тауып, көк түспен қоршап шық дейді. Көк түспен тауып қоршап шығайық. Бірінші, торғын бастайды екен. Торғын, серік, Нұрай, Марат болатын болса, міне торғын бастап тұрғанды қоршаймыз. Торғын, серік, Нұрай, және Марат. Қоршап шық, сыздық. Енді келесі, серік, Нұрай, Марат, торғын болатын болса, серік бастау керек. Серік, Нұрай, Марат, және торғын. Жаңағы қызыл түспен жазып шыққанымды, қоршап шыққанымды ішін қарамен жазып шығайын, себебі сіздерге түсінікті болып тұру үшін. Себебі оның сыртын біз қызылмен қоршадық қой, іші де қызыл болып қалды, сол себепті түсініксіз болып қалмасын деп. Осылай қайтадан қара түспен жазып шығып жатырмын.
Сонда қызыл түспен қоршағандарымыз А деген есептікі, көк түспен қоршағанымыз Ә деген есептікі болып есептелінді. Енді келесі үшінші есепті шығарайық. 2, 7, 9 цифрларын пайдаланып, қанша 2 таңбалы әртүрлі сан құрастыруға болады? Бұл сандарда цифрлар қайталануы мүмкін бе? Мүмкін бе деу керек, бірақ дұрыс сұрақ қоймапты. Енді екі таңбалы санды өзіміз жазып шығайық. Мүмкін нұсқаларды таңда. Бірінші, бірдей сандардан жазып шығайық. Мысалы, 22, 77, 99 деп жазсақ болады. Келесі, 27, 72, 97 деп жазсақ болады. Енді келесі, 29, 79, 92 деп осылай жазсақ болады. Енді келесі есебіміз мүмкіндіктер тармағының сызбасын құру. Өзіміз құрастыру керек. Біз мына жерде бірліктер дейді. Сонда бірліктерін біз мысалы, мынау 2 болса, 10-дық, ол 20 деп басталып тұр, сонда 22 деген сан құрастырылады. 27 деген сан құрастырылады. 29 деген сан құрастырылады. Келесі 7-ден басталатын болса, 72 болып құрастырылады, 77 болып құрастырылады, 79 болып құрастырылады. Енді келесі 9-дан басталады, 9-дан басталған кезде 92 болып жазылады, 97 болып жазылады, 99 болып жазылады. Міне осымен аяқталды. Енді келесі есебіміз 4-ші есеп, есептерді шығар. А, В кесіндісінің ұзындығы 5 сантиметрге, ал С, Д кесіндісінің кесіндісі 25 сантиметрге тең. Қай кесінді қайсынан қанша есе ұзын дейді? С, Д кесіндісі 25 сантиметр болса, А, В кесіндісі 5 сантиметр болады. Сонда біз С, Д кесіндісін бөліп жүреміз, А, В кесіндісіне осы бойынша шығарамыз, сонда 25-ті бөлеміз 5-ке, сонда 5 есеге ұзын болып есептелінеді. Жауабы 5 есе ұзын деп жазып қоямыз. СД кесіндісі АВ кесіндісінен 5 есе ұзын. Келесі есеп. АВ кесіндісінің ұзындығы 5 сантиметрге, ал СД кесіндісі 25 сантиметрге тең. СД кесіндісі АВ кесіндісінен неше сантиметрге ұзын дейді? Бұл жерде неше сантиметрге дегендіктен СД кесіндісінен алып тастаймыз АВ кесіндісін. Сонда 25-тен аламыз 5-ті. Сонда жауабы 20 сантиметрге болады. 20 сантиметрге деп жазып қойыңыздар. Келесі, бір сөреде 5 кітап, ал басқа сөреде одан 4 есе артық кітап бар. Екі сөреде барлығы неше кітап бар? Ол үшін біз басқа сөренікін тауып алайық. 5-ті көбейтеміз 4-ке, сонда 20 кітап болады, 20 кітап. Енді бұл екінші, яғни басқа сөре. Енді екі сөрені бір-біріне қосамыз, сонда 20 сөреге қосамыз. 20 кітапты қосамыз 5 кітапқа, сонда барлығы 25 кітап болады. Барлығы. Келесі есеп, есеп де дейді. Яғни 8 дециметр квадратқа қосамын 49 дециметр квадратты. Сол кезде тең болады 57 дециметр квадрат. Келесі, 9 сантиметр квадратқа көбейтеміз 4-ті. Сол кезде 36 сантиметр квадрат болады. Келесі, 40 метр квадратты бөлеміз 5-ке. Сонда 8 метр квадрат болады. 8 метр квадрат. Келесі, 500 сантиметр квадраттан алып тастаймыз 235 сантиметр квадратты. Сонда тең болады 265 сантиметр квадрат. Келесі есепті шығарайық. Балалардың бұйым жасау үшін қиып алған қағаздарының ауданын палетканың көмегімен есептеңдер дейді. Енді сіздер бұл есепті палеткамен өлшеп, палетка дегеніміз білесіздер ғой, сол затпен өлшеп,
өздеріңіз шығарасыздар. Мен енді шығарылған нұсқасын сіздерге жазып көрсетіп қояйын. Аудан деген бұл сымен басталады. Біріншісі көк түсті фигураны анықтайық. Сонда біріншінің ауданы мен өлшегенім бойынша жазып жатырмын сіздерге. 26-ны 2-ге бөлсек 13 болады. Және жалпы жауабы 88 сантиметр квадрат. Өздеріңіз өлшеп шығарсаңыздар да болады. Не, менің өлшегенім бойынша жалпы ауданы осылай шықты. Енді сіздер өздеріңіздің есептегендеріңіз бойынша шығарсаңыздар да болады. Келесі есепті шығарайық. Есепті оқы. Балалар әлемі дүкенінің бір бөлімінде тоқылған заттар сатылды. Қара, жасыл, бөкебайлар, көк, ақ тақиялар және сары, қызғылт сары қолғаптар. Үш саттан тұратын неше жиынтық жасауға болады. Мүмкіндіктер тармағын сызып, алынған нәтижелерді салыстыр дейді. Енді біз өзіміз сызу керекпіз. Бірінші жазып қояйық. Қара, жасыл бөкебайлар. Мына жаққа жазып қоямыз. Қара бөкебай, мына бетке жасыл бөкебай деп қоямыз. Енді оны сызамыз мына жаққа стрелкамен. Көк, ақ тақиялар. Мына жерде көк тақия, мына жерде ақ тақия. Келесі сары және қызғылт сары қолғаптар. Мына жерде сары қолғап, мына жерге қызғылт сары қолғап. Енді келесі сызбаны сызамыз. Жасыл бөкебай. Жасыл бөкебай ақ тақияға барады және көк тақияға барады. Келесі ол ақ тақия, сары және қызғылт қолғаптарға барады. Міне осылай мүмкіндіктер тармағын сызып қойсақ болады екен. Енді жалпы 3 саттан тұратын 8 жиынтық жасауға болады. Жалпы барлығы 8 жиынтық болады. 8 жиынтығымызды жазып шығайық. Қара бөкебай, көк тақия және сары қолғап. Келесі жиынтығымыз қара бөкебай, ақ тақия және қызғылт сары қолғап. Келесі қара бөкебай, ақ тақия, сары қолғап. Келесі қара тақия, қара бөкебай, көк тақия, қызғылт сары қолғап. Келесі енді жасыл бөкебайдан бастаймыз. Жасыл бөкебай, көк тақия, сары қолғап. Жасыл бөкебай, ақ тақия, қызғылт сары қолғап. Келесі жасыл бөкебай, ақ тақия, сары қолғап. Келесі жасыл бөкебай, көк тақия, қызғылт сары қолғап. Міне осылай құрастырып шықсақ болады екен. Келесі есебіміз. Кесте бойынша есептер құрастырып, оларды шығар. Бұл жерде тауарлар берілген, олардың бағалары берілген, біреуінде белгісіз, кейбіреуінде саны белгіленген, біреулері белгісіз, құны берілген және кейбіреуінің құны белгісіз. Осы бойынша
есептерді шығарсақ болады. Бірінші есепті шығарайық. Қарандаш 9 теңге дейді. Біріншісі. Қарандаш 9 теңге. Бір қарандаш 9 теңге. Қырық бес теңгеге қанша дана сатып аламыз? Ол үшін 45-ті 9-ға бөле саламыз. Шешуі 45-ті бөлемін 9-ға. Сонда 5 деген жауап шығады. 5 дана сатып алсақ болады. 5 дана. Жауабы 5 дана. Енді келесі есепті шығарайық. Екінші деп қояйық. Бір ұштағыш 6 теңге. Бес ұштағыш қанша теңге? Шешуі дейміз де, 5-ке көбетеміз 6-ны. Сонда 30 теңге болып есептеледі. Жауабы 30 теңге. Үшінші есеп. 8 кітап 40 теңге. 1 кітап қанша теңге? Шешу өдеміз, 40-ты бөлеміз 8-ге. Сонда 5 теңге болады. 1 кітаптың бағасы 5 теңге. Жауабы 5 теңге. Келесі есеп. Енді мына сұрақтарды орындарына қоямыз. Яғни көп нүктенің орнына сөздерді қоямыз. Барлық заттың құнын білу үшін бір заттың бағасын оның санына көбейту керек. Келесі. Сатып алынған заттың санын білу үшін барлық заттың құнын бір заттың бағасына бөлу керек. Келесі. Бір заттың бағасын білу үшін барлық заттың құнын оның санына бөлу керек. Міне сұрақтарға жауап бердік. Енді келесі есеп. Тиімді тәсілмен есепте. Тиімді тәсіл дегеніміз ол соңғы жағы 10 немесе 100 деген сандармен аяқталуы керек. Сонда қараңыздар, 5-ке 95-ті қосатын болсақ, ол 100 болады. 100-ге 39-ді қоса салсақ, 139 бола салады екен. Енді келесі есебіміз. Мына жерде 6-ға 94-ті қоса саламыз. Сол кезде бұл жерде 100 шығады, 100-ге 98-ді қосамыз, 198 болады. Келесінде 205-ке 295-ті қосамыз, сол кезде 500 болады. 500-ге 190-ды қосамыз, 199-ды қосамыз, сол кезде 699 болады. Келесі 106-ға 594-ті қосамыз, сол кезде 700 болады. 700-ге 198-ді қосамыз, 898 болады. Келесі 105-ге 195-ті қосамыз. Сол кезде 300 болады. Яғни 300-ге 599-ді қосамыз, сонда 899 болады. Келесі
306-ға 294 қосамыз. Сол кезде 600 шығады. 600-ге 298 қосамыз. 898 болады. Енді келесі есепті шығарайық. Сыныпта 29 оқушы бар. Олар хауызға және сурет үйірмесіне барады. 16 оқушы хауызға да сурет үйірмесіне де барады. Үшеуі тек сурет үйірмесіне, ал бесеуі тек хауызға барады. Қанша оқушы хауызға да сурет үйірмесіне де бармайды? Бұл есепті шығару үшін біз бірінші үшеуін бір-біріне қосып алу керекпіз. 5-ге қосамын, 16-ны қосамын, 3-ті. Сонда барлығы 24 оқушы болды. Бұл үйірмелерге қатысатындар. Енді келесі тек қана үйірмелерге қатыспайтындар. Екеуіне де бармайтындарды анықтау үшін 29-дан алып тастаймын 24-ті. Сонда 5 оқушы. Себебі бізде барлығы 29 оқушы болды, сонда 29-дан барлығы қатысатын оқушылар 24 болды, содан алып тастасақ 5 оқушы қалады. Жалпы үйірмеге қатыспайтын, сонда 5 оқушы бар екен жауабы деп қойып, 5 оқушы қатыспайды деп қоямыз. Сонымен оқушылар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Енді келесі сабақта жолыққанша менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Себебі мен басқа тапсырмаларды да шығарып отыратын боламын. Сау саламатта болыңыздар.